Енді біз қазір Ерменсай таудың бөктерінде отырмыз. Қарап тұрсаңыздар, таудың бөктері барлығы 800 гектардай. Енді біздің АИСГЗК базасы бойынша біз енді 900 гектар деп есептейміз. Шын мәнінде жердің меншік иесі генерал Новиковқа осы жердің толық 800 гектар таудың бөктерімен қамтылған жерлердің бәрі генерал Новиковтың жеке меншігі екен. Сол 2004 жылы Қарасай ауданының әкімдігі бұл жерлердің бәрін беріп жіберген жеке меншік құқығына. 2015 жылы Бауыржан Байбектің кезінде бұл жерлер 18 кадастрлық нөмірге бөлінген. Сөйтіп жаңағы жалпы Google Maps картасы арқылы қарасаңыздар, бұл жер 15 квадраттық километр 15 квадратный километр аумақтың бәрін қамтиды. Қазақша айтқанда, бұл кісінің жерін айналып өту үшін, таудың бөктерін айналып өту үшін кемінде бір жарты сағат керек. Кіреберісте шлагбаум қойылған. Адам кіре алмайды бұл жерлерге. Сондықтан да біз келіп, парламент мәжілісінің депутаттары мен Ерлан Станбеков, Сергей Пономарев, жер ресурсын басқару департаменттің басшысы Ержан Ташпенбетов, Аманат партиясының өкілдері барлығы осы жерге келдік. Осы жаңағы жер комиссиясы ретінде осы жерге осы территорияға кіру үшін мен сол уақытта жер меншік иесі де келді. Жер меншік иесі бұрынғы МВД жүйесінде үлкен жұмыс жасаған генерал Новиков екен. Енді қараңыздар, қандай жерлер жеке меншікке өтіп кеткен. Таудың бөктері. Ар жағында Іле Алатаудың баурайларын көріп отырсыздар, кәдімгі шырша ағаштармен. Сол жерлерден бастап таудың бөктері, арғы таудың бөктері, таудың бөктерінің ар жағында тағы да таулар барлығы бір адамның жеке меншігінде. Әрине, мен парламент мәжілісінің жаңағы маусым кезінде пленарлық жиналысында көтергем. Ерменсайда 18 кадастрлық нөмірге бөлінген бір адамның жеке меншігіндегі жер жаңағы қалай жеке меншікке өтіп кеткен деген мәселе көтердім. Бұл мәселені бостан-бос көтеріп жатқан жоқпын. Маған Ерменсай азаматтары, тұрғындары осыған байланысты осы ақпан уақытында арыз жазған. Бақытжан Жұмбекұлы, осы жерлерді тексеруіңізді өтінеміз деп. Сол арыздың нәтижесінде біз жер комиссиясын құрып осы келіп отырмыз. Енді генерал Новиковпен сөйлескен кезде ол айтып отыр, оның пайымдауы бойынша, вот смотрите, мы изучим там базу АИСГЗК, ваши кадастровые номера. И вот сейчас реально своими глазами посмотрел, яблоневые сады, яблони есть тут в очень хорошем состоянии яблони, да? Но все-таки вот эти горные массивы, там же нет яблонь. Это, видите, у лесников там еще есть какие-то. Подождите. Да, горный массив. Да. Вот. Вы же можете же вернуть эти горные массивы, а яблоневые сады оставить для себя. Вот. Что стоит? В смысле, кому вернуть? Государству. Для чего? Все-таки горные массивы же, это горные. Подождите, для чего? Во-первых, у нас есть закон о особо охраняемых природных территориях. Я туда попадаю. Подождите. Согласно закону ОПТ, у нас устанавливается 2-километровая охранная зона. Она, по сути дела, здесь она относится к 2-километровой охранной зоне ОПТ. Второе, это, собственно говоря, рекреационная зона. Люди должны свободно посещать горы, отдыхать, рекреация. Тем более у нас есть экологический кодекс. У нас есть право общего природопользования. Вот. Тем более это был бы рассмотрен с вашей стороны жест доброй воли, государству передать вот эти горные массивы, а яблоневые сады вы можете сохранить и в дальнейшем там ничего стоит. А тут получается целые 1000 гектаров земли находится в частной собственности у одного человека. 830 гектаров. Не надо 100 тысяч. Я каждый гектар знаю. Я посчитал 934 гектара. Значит, вы какой-то другой участок посчитали. Значит, я знаю свой участок до метра. Больше того. Значит, чтобы вы знали. Значит, во-первых, это ответственность не просто за деревья, за пожарную обстановку. Так, ответственность за сохранность экологической, природных вот этих дикорастущих деревьев. Животного мира. У меня здесь представлена вся почти наша, извините, животность. Вот все живут кабаны, козлы гуляют. Да, у вас все это здесь есть. Так это сохранять надо. Здесь нельзя открывать. Дорога, пожалуйста.
Вот они пусть готовят лесники там у себя зону, где их могут принять, значит, этих туристов или желающих прогуляться, если там такая возможность есть. А сюда заходите, я по договору несу ответственность. По какому договору? А С договор государством. Мне когда передали же, мне ж передали частную собственность, что просто здесь что-то наживаться, что ли? Нет, Я несу это... ответственность за сохранность. Вот это все. Больше того, сейчас у меня договор с институтом Вы частный растениеводства. собственник. Да какая разница? А что сейчас есть не частные собственники? Смотрите, знаете, у нас есть лесной кодекс. Есть. Есть природные леса и есть техногенные, а есть искусственные леса. Если бы все эти деревья вы посадили сами, они бы рассматривались как искусственные леса. Согласно лесному кодексу, искусственные земли, занятые искусственными лесами, могут находиться в частной собственности. Могут Да я находиться. уже почти все это и посадил. За Ну, гектар, из 150 да, не может гектаров. быть. Да Не может минуточку. быть. Вот это все вы сами посадили. Слушай, я 32 года здесь сажу. Да. Я вам норму закона говорю. Да, Я же вам вопрос задал. Подождите, мне когда это все оформляли, это что, нарушение норм закона? Вот в этом-то и заключается. Согласно чем? лесному кодексу, природно-техногенно образованные леса не могут находиться в частной собственности. Земли заняты природно-техногенными лесами. Эти земли к этому А не лесной относятся. кодекс был принят 7 июля 2023 года. Вы приобрели этот земельный участок в 2004 году. Он не То есть тогда, относился когда действовали нормы лесного кодекса. Так он не подходил, это была бригада Хазу Совмина. Никакого лесничества. Енді мына жерде алма ағаштары, алма бақтары, мынаның бәрі алма бақтары. Қарап тұрсаңыздар, мынау таудың бөктерінің жан жағының бәрі алма бақтары. Онысы жақсы, алма бақтарының бәрін сақтап қалып отырмын деді отыр. Экосистемаға үлес қосып отырмын, және мынау орман ағаштарын барлығын қорғап отырмын. Мынау өрттен қорғап отырмын, мынау заңсыз қырқудан қорғап отырмын дейді. Онысы жақсы. Біз өз көзімізбен көріп отырмыз. Бірақ та менің сұрағыма бұл кісі жауап бере алмай тұр. Себебі орман кодексінің нормаларын қарасаңыздар, табиғи жолмен қалыптасқан орман ағаштары, техногендік, яғни табиғи жолмен қалыптасқан орман ағаштары, ол мемлекеттік орман қорында ғана болу керек. Ал мынау таудың бөктеріндегі барлық ормандарды қарасаңыздар, бұлар табиғи жолмен қалыптасқан. Орман кодексінде жеке меншікте тек қана жасанды жолмен, селекциялық жолмен, өз қолмен отырғызылған орман ағаштары ғана жеке меншікте болуы мүмкін делінген. Наехать? Вы думали, здесь элитные бани, ЖК, коттеджи, потайные дома тут? Все, что касается публичности, это моя жизнь. Ну, вопросы у меня остались. В любом случае, коллеги, как бы вы ни говорили, что ЖК тут нет, бани нет, у меня вопросы остались. Вопросы как юрист. Вот природные техногенные леса находятся в частной собственности. Я это не могу. То есть, собственно говоря, лесной кодекс, земельный кодекс, анализируя на подсознательном, у меня вопросов очень много, да, на которые я ответ... Сержант Базарбек – это опытнейший юрист в сфере земельных отношений. Хорошо. Мы вот из нового парламента. Пожалуйста, поделитесь всеми документами, которые есть. Конструктивно с ним работайте, покажите, что у вас есть. Значит, вот правильно. Мы просто... Бұны жеке зерттейтін боламыз. Мен бұны парламент мәжілісінде тағы да көтеретін боламын. Жер инспекцияларымен жұмыс жасайтын боламыз. Біздің мақсатымыз біреудің жерін тартып алу, оны мемлекеттік меншікке қайтару емес, заңдылықтың, әлеуметтік әділдікті қамтамасыз ету. Жай Алматының тұрғындары тауларға еркін кіріп тұру мүмкіндігіне, серуендеу мүмкіндігіне ие болу керек. Біздің елімізде 10 сотық жерді ала алмай жүрген, зәру көріп жүрген мыңдаған, миллиондаған адам жүр. 3 миллион 200 мың адам жүр. Ал бір адамның иелігінде 1000 гектар жер. 1000 гектарға жетпейтін көлемде таудың бұрақтарына мен әлі жауап тапқан жоқпын. Сондықтан біз әлі қарайтын боламыз, зерттейтін боламыз. Жер комиссия, жер аманаты республикалық жер комиссия аясында әлі тексеру жұмыстарын ұйымдастыратын боламыз. Қанша уақыт?